Базалық мөлшерлеме 16,75% деңгейіне дейін көтерілді. Ұлттық банк төрағасы бұл шешімнің инфляциялық қысымды төмендетуге және инфляциялық күтулерді тұрақтандыруға бағытталған айтты. Оған 2025 жылға дейінгі жаңартылған болжамдар мен нақты деректерді талдау негіз болған. Биыл елдегі базалық мөлшерлеме 6-шы рет көтерілді, бірақ ұлттық банк төрағасы оны өсіру циклы аяқталуға жақын деп сендірді. Ал бүгінге дейін қабылданған шешімдер нәтижесінде теңгедегі депозиттің үлесі артып, жалпы көлемі 30 триллион теңгеге жетті. Бұл тарихи рекорд. Сәуірден бері шетел валютасын сату бойынша интервенциялар жүргізілмеді. Халық пен бизнесті несиелеу жыл басынан бері 16,11%-ке өскен. 2022 жылғы қараша айында инфляция жылдық мәнде 19,16%-ға жетті. 24,1%-ға дейін жеделдеген азық-түлік өнімдері бағасының өсуі инфляцияға ең көп үлес қосуда. Ал базалық инфляцияның жоғары деңгейде қалыптасуы жалғасуда. Елде жалпы ішкі өнім 2,5%-ке төмендеді. Бұған кен орындарында жоспарлы және жоспардан тыс жөндеу жұмыстарын жүргізу, сондай-ақ экспорттағы логистикалық кедергілер әсер етті. Дегенмен мұнайға жатпайтын секторларда айтарлықтай өсім бар. Халықтың инфляциялық күтулері тарихи ең жоғары деңгейге жақын болып отыр. Биылғы жылғы қараша айында инфляцияның медианалық бағалау 18,2% болды. Биылғы жылғы 4-ші тоқсанда кәсіпорындардың инфляциялық күтулері де рекордтық мәндерге жетіп 17,6% болды. 2023 жылдың алғашқы тоқсанында инфляция шарықтау шегіне жетуі тиіс. Ал базалық мөлшерлеме бойынша келесі шешім 13 қаңтарда жарияланады. Мерей Мұратханқызы, Руслан Алиев, Хабар 24.